Шахар тазалығына бейжай қарамайтындардың бірі Орынша Тәжібаева. 62 жастағы Ана таза Қазақстан акциясын әр қашан қолдайтынын айтады. Тіпті экошараға қарсылық танытып жүрген қатарластарына үндеу жасады. Көп қариялар, үлкен адамдар қарсы болып атыр. Неге әкім неге істемейді, неге біздер істеуіміз керек, таза Қазақстан бізге керегіне деген ұғым үлкендердің арасында сәл басымдау болып тұр. Біз мүмкіндігінше жастарға келешекке үйретуіміз керек. Табиғат неғұрлым жасыл, табиғат неғұрлым жас, неғұрлым таза қалатын болсақ, өзіміздің барлық індеттен де, аурудан да бәрінен сақ болатынымыз ғой. Таза Қазақстанға еріксіз емес, ерікті түрде қатысқан адамдарымыз. Таза Қазақстанға бүкіл еліміз болып, жеріміз болып, жұртымыз болып, таза Қазақстанды жастарды қорғауға, жастарды қолдауға әркез дайынбыз қариялар. Бұл жайлау шағын аудандағы тазалық жұмыстары. Гүлзар аумағында ұйымдастырылған сенбілікке елді мекен тұрғындарынан бөлек 50-ге жуық тазалық қызметкері мен 9 техника жұмылдырылған. Сенбілік жұмыстары Қаратау мен Әл-Фараби аудандарында да жүргізілді. Таза Қазақстан акциясы аясында Қарасу өзенінің бойы да тазаланды. Экологиялық мәдениетті қалыптастыруды көздеген шара жыл соңына дейін дәстүрлі түрде өткізілмек.